я отметила некоторые «но», которые мешают для построения социального лифта. Нұрсултанда Есіл ауданынан праймеризге тіркелген жеке кәсіпкер Мансура Жәкенбаева әлеуметтік желіде саяси науқанның әділдігіне күмән келтірді. Ол бұрыннан келе жатқан партия өкілдерінен көрі жаңа кандидаттардың үгіт насихатына уақыт жетпеді деген пікірде. Также формат дебатов был очень ограничен. Дебат форматы да қатты шектелді. Әсіресе пікірталас еркіндігі болмады. Үгіт-насихат кезең осылай өтіп жатыр. Осы айтылғандар ескеріп, мұның ұйымдастыру жұмысындағы дұрыс емес, әділетсіз бәсеке дей аламын. Нездоровый, нечестной конкуренции ввиду вот таких вот организационных моментов. Праймеризге қатысу не дауыс беру үшін партия мүшесі болу қажет. Ал жүйені Нұр Отан депутаты болу арқылы өзгертеміз деу, саяси ойынға алдану дейді Ермұрат Бапи. Оппозициялық Дат газетінің редакторы парламенттегі орындар праймеризсіз-ақ бөлініп қойғанын айтады. Праймеристің ең бірінші мақсаты бұл, мынау қазір буырқанған азаматтық қоғамның сонда жүрген белсенділердің буын басу. Оларды алдарқатып, жаңа парламентке барасыңдар, сайлауға түсу арқылы партиялық списке кіресіндер деген сияқты. Сондықтан бұл таптаза қоғамды алдау, көзбайлау, алдарқатудың амалдарымен жасалып жатқан дүние. Нұр Отанның партия ішілік іріктеуіне 11 мыңдай адам тіркелген. Үгіт насихат кезеңі аяқталып, бүгін дауыс беру басталды. Партия өкілі праймериз жұмыс істейтін кандидаттарды әділ анықтайды деп сенеді. Бізге енді ең бастысы осы есептік ашықтық керек. Сол үшін біз электрондық жүйе арқылы сайлау өткізіп отырмыз. Жаңағы мен айтқандай, енді онлайн режимде әр кандидат өздерін қанша дауыс алатынды көре алады. Праймериз қарсаңында Нұр Отанға 40 мың адам кірген. Дәл осы кезеңде жер-жердегі мұғалімдер басшылықтың партияға өтуге міндеттеп жатқанын айтып шағынған. Нұр Отан өкілдері мұны жоққа шығарған. Манас Қайыртайұлы, Тоқмолда Құсайынов, Азат Ньюс.